Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында шашлық жасайтын боламыз. Ең алдымен етті кесіп аласыздар. Мен сиырдың етін пайдаланған болатынмын. Кішігірім 4-бұрыш формаға келтіріп кесіп шықтым. Туралған етіміздің үстіне пияз турап саламыз және де оның үстіне дәміне қарай тұз қосамыз. Шашлыкке арналған арнайы приправаны қосамыз. Мен 2 түрлі приправаны пайдаландым. Сіздерге қандай приправа ұнайды, соны қоссаңыздар болады. Және оның үстіне дәміне қарай қызыл бұрыш, қара бұрыш, паприка қосқан болатынмын. Барлығын қосып болғаннан кейін жақсылап араластырып шығамыз. Араластырып жатқанда пияз, ет, приправа барлығы бір-бірімен өте жақсы араласуы қажет. Сол себепті араластырғанда өте асықпай араластырыңыздар. Енді шашлықтарымызды жақсылап араластырып болғаннан кейін үстіне томатный сок қосамыз. Видеода көрсетілген стаканмен где-то 1-1,5 стакан томатный сок қосасыздар. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Тағы да кішкене жарты стакан томатный сок қоссаңыздар болады. Ол енді өздеріңіздің еріктеріңізде. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін бетін жауып шашлықтың 4-5 сағатқа немесе 1 күнге қойып қойсаңыздар болады. Міне менің шашлықтарым 3 сағат маринадта тұрды. Осылай кішкене өздеріне етті сіңірді. Одан да ұзақ тұрса тегі жақсы. Енді шпажкаларды аламыз да әр етті салып шығамыз. Салып болғаннан кейін осындай темірдің үстіне қойып қоямыз. Мен шашлықтан бөлек духовкаға картошка да істеген болатынмын. Картошканы ашып, жақсылап тазалап, кесіп, өздеріңізге ыңғайлы формада кесіп шығасыздар. Кескеннен кейін жаңағы маринадқа, шашлықтың маринадына бір араластырып, тұз, дәмдеуіштер аз болса соны қосып жіберіп, духовканың астына пісіресіздер. Міне жаңағы шашлығымыздан қалған маринадқа картошканың барлығын салып, жақсылап араластырып шығамыз. Араластырып болғаннан кейін әрқайсысын противеньге қойып шығамыз. Қойып болғаннан кейін үстіне дәміне қарай паприка немесе ашты бұрыш, қызыл бұрыш қоссаңыздар болады. Және де кішкене сұйық май қосып жүрген болатынмын. Міне барлығын духовкаға салдық, яғни темірдің үстіне шашлықтарымызды, оның астына картошканы қойдық. 100 градуста 2 сағат көлемінде пісіп шықты. Осы рецептпен пісіріп көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Менің каналымда видео ұнаса тіркеліңіздер. Рахмет.